Түйдігім бойынша күйім табиғшы, олардың некеге байланысты ұстанымдары да көңілге қонымсыз. Талақ естіп, оның шарттарын орындамай-ақ бірге тұрып жатырмыз. Бұл дұрыс па? Таблиғ жамағаты бізде соттың шешімін ресми түрде тыйым салынды. Оны білгеніміз дұрыс. Ол қарындасымыз білгені болса да, сол кезде ойланар еді. Екінші әрине, біреудің тағдырына үкім шығара алмайсыз. Ол тағдыр, ол өзінің жағдайы болды. Сондықтан да біз дана көсіп ақыл айтудан аулақпыз. Дегенмен маман ретінде айтарым. Астауз билля, Құранда ар-риджалу қауамуна аля-ниса. Ер кісілер, әйел кісілердің қамқоршысы. Алла тағала бізді сондай қылып етіп жаратты. Бұл әйел кісі адамның аманаты деген мағыналарды қамтитын аят бар. Өкінішке орай бұл аятты көбінесе ер кісілер не істейді? Мен сенен артықпын, ненің айтқанын істеуің керексің деп үстемшілік жасайтындай жағдайлар бар. Бірде пайғамбар алейхиссаламның құзырына ер зайыпты келеді. Мен бұл жерде әйел кісінің өз құқығын қорғау жағдайын айтып жатырмын. Сәби балаға таласады, ажырасып жатыр. Сонда еркек келіп айтады, ер кісі, о Алланың елшісі, бұл сәби менің белімнен шықты, дейді. Рас. Жақсы, енді әйел кісінің уәжін тыңдайды. Әйел кісі, иә, Расулалла, Алланың елшісі, бұның белінен шықса, ол менің жатырма, оны шахуатпен салды. Мен 9 ай көтердім, дейді. Толғаттым. Менің қарным оған пана болды. Көкірегім 2 жыл еміздім, сосын бұлағы болды. Қанша күнімді мен ұйқысыз өткіздім деген уақытта пайғамбар алейхиссалам ол кісіні әрі қарай тыңдатпастан баланы бірден соған береді. Яғни қараңыз, құқын жерде ер кісіден жоғарысын деп ол кісіні жақтап жатқан жоқ. Екінші жағдай, рас, өмір болғаннан кейін талақ деген дүние бар. Мынау кейін кезде өкінішке орай әрине бұл нәрсе жастар арасында модаға айналып кеткендей. Білмеймін, өздерін бір мәртебе көре ма, бірнеше мәрте талақ деп ажыратып жібергеннен кейін өзін бір билік иесі сезіне ма. Дегенмен күні бүгінге дейін біз ата бабамыздың пәленшеге талақ беріп ажырасып кетті деген дүниесін естіген жоқпыз. Ол ең нәрсе қара бетті қара ниетті кісіні адам алады. Енді бұл жерде исламның, қараңыз, бір аят келтірейін, тарихтан, исламнан бір мысал келтірейін, өте қаламайтын дүние екендігіне қатысты. Өйткені пайғамбардың асыранда ұлы болады. Ол Зайд бин Харис деген сахаба еді. Бұл құл болады, оны азат етеді, кейін өзіне асыранды ұлы қылады. Асыранды ұлы қылып, жалғыз Аллаға жарасады. Бұл баланы Зайнаб деген үлкен бір тайпаны қызына үйлендіреді. Өмір болған соң енді екеуі бірге тұра алмайтын бір жағдай болады. Бұны пайғамбар естігеннен кейін барып қатты қайғыланады. Қайғыланып келіп, уайымдайды Зайд бин Хариске, осыны қайта-қайта айтады. Ажыраспа, бірге бол, ажыраспа, бірге бол деп айтқан соншалық Алла тағала Құранда аят түсіреді. Ахзаб сүресінде әмсик уа алейка заужак ваттақилля садақаллаху алейм. Ей Мұхаммед, сен рас айттың, Құдайдан қорқ, әйеліңді жіберме деп айтып атсын деп Құранның өзінде арнайы аят келеді. Яғни исламның бұл талақ ең соңғы шеңбер екендігі жайында айтылып жатыр. Түсіндіңіз бе? Сондықтан бұны ойыншы қылуға болмайды. Өкінішке орай мынау білімі таяз кісілер исламды ақиқатындағы немесе түсініктемелерін дұрыс оқымағаннан кейін көбінесе біреудің айтқанын істеп соны өмірдің жеңілімен жүргісі келеді. Ал ақиқатында бұның әрқайсысының сұрауы бар және өте қатал. Адамның ақылына қонбайтын дүние. Егер осыны өзге мұсылман мемлекеттеріне айтатын болсаңыз, көбінесе өзге мұсылман мемлекеттерде қандай деп сұрайды. Олардың барлығы түсінбеушілікпен қарайды. Неге десеңіз, бұл исламның жалпы ережелеріне, догмаларына, қағидаттарына мүлдем қайшы дүниелер жасалып жатыр. Ал бірақ исламмен жамылады. Неге? Халық, өйткені исламнан көбінесе өкінішке орай бейхабар болғандықтан, осылай дұрыс екен ғой, немесе осы ислам екен ғой деп үндемей үнсіз қала береді. Түсіндіңіз бе? Адам өз өзінің де құқығын қорғай алмайды. Екіншіден, мұндай талақтарды айтылып жатыр, мамандарымыз да айтып жатыр. Мемлекеттік өзін қорғау үшін әлеуметтік жағдай жағынан болсын, мемлекеттік ақаждың тіркеуден өтуі дұрыс. Ертең күні қорғалған күнде де осы жағдайды ескерген жақсы. Енді ажырасты делік, белгілі бір уақыт күту керек. Мүдде дейміз ғой оны. Мүдде, идда деп айтады. Ондағы мақсат не? Мақсат, енді ол сөздің ұяты жоқ дейді, ашығын айтайын, етеккірдің келуін күтеді. Яғни бұрынғы ерінен көтерді ма, көтермеді ма, соны анықтау үшін.
Ал енді оны анықтамастан, араға уақыт салмастан өзге еркісіге үйленеді дағыны, тұрмыс құрып, ертеңгі күні бала кімді екенін де білмей қалатындай жағдай болады. Ал ақыретте бұл өте үлкен мәселе. Екінші жағдай, балалы болып кетті дейік, ажырасты дейік. Көбінесе бізде естіп жатамыз, баласымен бірге тастап кетті. Әй, баласының тағдыры не болды? Пайғамбар алейхиссалам, күлікум мәсулун, әрбір сендер әрқайсысын сұраласыңдар деген хадис не болып жатыр? Ертеңгі күні ақыретте оның әкесінің атымен шақырылатындығы, сұрақ жауап болатындығы мәселесіне бұл екінші орынға қойылып жатыр. Бұл да жауапқа жауапкершіліксіздің белгісі. Бұл да бір исламға мүлдем жат дүние. Осыдан ақ білуге болады, қаншалықты олардың діндар екендігін.